Бүгін балалар шығармасына арналған Дарабоз сыйлығының иегері анықталды. Бір ай бойы жалғасқан сайысқа 500-ден астам туынды келіп түскен. Солардың ең үздігі болып Пернебай Дүйсенбин шығармасы танылды. Жеңімпазға 1 миллион теңгемен қатар кітап шығарушы баспамен келісімшарт табысталды. Ал балалар әдебиетін дамытуға үлесін қосқаны үшін деген арнайы сыйлыққа Мұзафар Әлімбаев ие болды. Айта кетейік, Дарабоз сайысы осымен 10-шы жыл өткізіліп отыр. Байқау нәтижесінде 4 кітап пен үздік шығармалар топтамасы басып шығарылмақ. Біз қазіргі кезде балалар әдебиетіне көп көңіл бөліп жатырмыз. Ол бәріміз білеміз. Кітап ол әр баланың сана сезіміне үлкен әсер етеді. Сол жағынан бүгінгі жағдай қуаныш жағдай.